Индустанның жұмысшылар одағы Болат Қиятын зауытта болған жарылыстан кейін жаппай наразылыққа шықты. Жуырда Бихилаев қаласында болған қайғылы оқиғадан кейін 6 адам қаза тапқан болатын. 30-дан астамы түрлі жарақат алды. Шеруге сондай-ақ Болат Қиюшылардың демократиялық одағы мүшелері де қосылды. Жиналғандар өндіріс орындарында қауіпсіздік ережелері сақталмайды деп бұлқынуда. Апат болмай тұрып, жұмысшылар билікке бірнеше рет қауіпсіздік деңгейінің төмендігін алға тартқан болатын.